Дінмұхамед Ахметұлы Қонаев атындағы облыстық балалар және жасөспірімдер кітапханасының 65 жылдық мерейтойына арналған салтанатты кеш өтті. Кітапхана білім ордасы деп аталған кешке аймақтың ардагері жазушылары мен журналистер қатысты. Сондай-ақ тұрақты оқырмандар мен аудандардан кітапхана қызметкерлері де шақырылды. Арнайы мерейтойға орай келушілерді кітапхана тарихымен таныстырған ұжым мүшелері уақыт талабына сай жаңашыл жобаларды жүзеге асырып жатқанына тоқталып, заманауи бағдарламаларын көрсетті. Сондай-ақ кітап және оқу дәстүрі мен жаңашылдық атты іс-шара ұйымдастырылды. Кеш барысында кітапхананың рөлі туралы тренинг өткізілді. Мерейтойға арналған жиын болғандықтан концерт ұйымдастырылып, ең көп кітап оқыған және іс-шараларға белсене араласып жүрген оқырмандар сый-құрметке бөленіп марапатталды.